Жамбыл облысының аумағында Қазақмыс компаниясы Балқаш Светмет мекемесіне тиесілі Ан-2 ұшағы апатқа ұшырады. Алдын ала мәлімет бойынша оқиға орнында 6 адамның жансыз денесі табылған. Ал бір адам ауру халде Шу қалалық ауруханасының жансақтау бөліміне жеткізілді. Қазақмыс компаниясы баспасөз қызметінің мәліметі бойынша өгемесінде 7 адам болған. Оның үшеуі экипаж мүшесі, қалғандары мекеме қызметкерлері. Ұшақ Балқаш қаласынан Шу ауданындағы Шатыркөлге бағытталған. Ал апат Шу қаласынан 60-70 шақырым жерде Сәткөл көлінің маңында болды. Қазір арнайы комиссия тобы құрылып жұмыс жүргізіп жатыр. Әзірге оқиғаның себебі анықталған жоқ. Ал арнамыздың тілшілері апаттан зардап шеккен адам түскен аурухананың бас дәрігерімен телефон арқылы сөйлесіп науқастың қал жағдайын сұрады. 86 жылғы Балқаш қаласы да тұрады. Қазіргі жағдайы есінде, бірақ жүзі олы. Закрытый перелом левой голени, сотрясение головного мозга, травматический шок третьей степени. Осындай әдісі осындай диагноз. Қазір тағы да ары қарай заниматься етіп жатырмыз. Шкорый құрылысын бәрін тексереміз. Соңынан кейін барып окончательно предварительный диагнозымыз өзіміз.